Алматыда 20 мың студентке жатақхана жетпей қалған. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек мәлімдеді. Ведомство басшысы осыған орай жедел штаб құрылғанын айтты. Сондықтан далада қалған студенттер тез арада сонда хабарласуға жет. Қазір жағдай министрліктің жіті бақылауында, деді ол. Ал өзге өңірлерде керісінше 14 мың орын бос қалған. Сондай-ақ Саясат Нұрбек 2026 жылға дейін елдегі студенттердің басым бөлігі жатақханамен қамтамасыз етілетінін айтты. Әрі бұдан былай университеттер жаңа мамандыққа қабылданатын студенттерді жатақханамен қамтамасыз етуге міндеттелетінін атап өтті. Енді лицензиялауға өтім беретін жекеменшік немесе мемлекеттік жоғары оқу орындарына кез келген жаңа мамандықты ашу үшін немесе жаңа лицензия алу үшін міндетті шарт қойылады. 100 адамға лицензия өтімін береміз, онда сол 100 адамға жатақхана орын қамтамасыз ету керек. Осы жылдан бастап заңнамалық түрде сондай шарт енгізілді.